Ресей Украина үшін газ бағасын уақытша төмендетуге келісті. 2019 жылдың соңына дейін Киев көршелден көгілдір отының 1000 текше метрін бұрынғыдай 400 долларға емес 268 долларға сатып алатын болды. Сонымен қатар Ресей өзінің ұлттық әл-ауқат қорынан Украинаның құнды қағаздарын сатып алуға 15 миллиард доллар жұмсамақ. Мұндай уағдаластыққа президент Владимир Путин мен оның украиналық әріптесі Виктор Янукович Мәскеуде қол жеткізді. Дегенмен екі басшы Украинаны кедендік одаққа қабылдау мәселесін талқыламаған. Айта кету керек, Украинаға қазір банкроттықтан аман қалу үшін кемінде 10 миллиард доллар керек, ал халықаралық валюта қорынан несие алу үшін ресми Киев ең алдымен бюджеттік шығындарды қысқартуға келісуі шарт. Украина оппозициясы болса, Мәскеу кездесуінен кейін Януковичті елді Кремльге сатып жіберді деп айыптап, оның биліктен кетуін талап етіп жатыр. Бірақ премьер-министр Николай Азаровтың ойынша Ресей беретін 15 миллиард доллар Украина экономикасын қайтадан даму жолына түсіреді. Кеше шындығында тарихи оқиғаға куә болдық. Мемлекет басшысы экономикалық тұрғыдан тиімді газ бағасы бойынша келіссөз жүргізді. Оның нәтижесінде Украина өнеркәсібінде, энергия және тұрғын үй секторында экономикалық өсімге қайтадан жол ашылып, алынған ресурстарды модернизацияға бағыттауға мүмкіндік туып отыр.